Цифрлық көшірме заман талабы. Жоба құны 436 миллион тұратын Алматы облысының цифрлық көшірмесі бағдарламасы іске қосылды. Бұл туралы облыстық цифрлық технологиялар басқармасының өкілдері брифингте мәлімдеді. Спикердің сөзінше бағдарлама әкімдік пен құрылымдық бөлімшелердің жұмысын оңтайландыруға бағытталған. Аясында төтенше және басқа жағдайларда жедел шешім қабылдау уақытын қысқартып, автомобиль жолдарының интерактивті картасындағы талдау арқылы жол қауіпсіздігін арттырады. Сондай-ақ әлеуметтік нысандардың қажеттілігін анықтауға мүмкіндік береді. Бүгінде облыс көлемінде жауапты қызметкерлер анықталып, тиісті жұмыс тобы құрылған. Облысының әкімдігінде жол басқармасы бар. Солардың качество автодорог деген картасы әзірленген болатын. Яғни бұл жерде бүкіл знактар көрсетілген, қай жерде жолдардың ямалары бар, соның бәрі көрсетілген, соларда тез арада шешім қабылдау үшін және жөндеу барысы туралы көрсетілген іс-шаралар қарастырылған. 2024 жылдың соңына дейін мобильдік приложение жасалатын болады. Сол приложение арқылы ол осы жерлерде яма бар деп біз суретке жіберіп, түсіріп, сол арқылы жол басқармасы соның қарасып жөндей алатын болады. Сондай-ақ жоба шеңберінде облыстың өзекті мәселелері, жер учаскелері, Қонаев қаласының камералары, ерекше қорғалатын аумақтар мен құрыс объектілері бойынша үш өлшемді және екі өлшемді карталар жасалды. Мәселен, картаға ветеринария саласы бойынша Сібір жарасының ошақтары мен мал қорымдары түрлі түспен белгіленіп түсірілді. Облыс бойынша 99 Сібір жарасының ошақтары бар. Бүгінде нақты нүктесі мен типографиялық картасы әзірленіп, мемлекеттік жер кадастрының автоматтандырылған жүйесіне енгізілген. 75 типтік мал қорымдары бар облыс бойынша. Мал қорымдары мен Сібір жарасы ошақтары санитариялық қорғаныш аймағы арақашықтығы картада 1000 метрде белгіленген. Цифрлық көшірме бағдарламасына сәйкес басқармаға жолданатын өтініштер хаттар азайды. Басқарманың сайтына бағдарлама ашық түрде орнатылды. Бүгінгі күнге облыс тұрғындарына Сібір жарасы мен мал қорымдарының орналасқан жерлері сілтеме арқылы қол жетімді. Ай сайын цифрлық көшірме бағдарламасына мониторинг жүргізіліп, жаңартылып отырады.